Димаш Кудайбергенов выступил на 9-м этапе музыкального конкурса в Китае. Завоевавший всемирную любовь и признание казахский певец занял 2-е место. Проживающая в Пекине Жаркын Муратқызы занялась выпуском короткометражных анимационных фильмов, посвященных Димашу. Подробнее расскажем в следующем сюжете. Жаркын Муратқызы вместе с китайским компаньоном открыли анимационную студию 3 года назад. С тех пор занимаются наложением сложной графики на рекламные ролики, мультфильмы и художественные фильмы. Жаркын мечтает утвердиться на этом стремительно развивающемся рынке. Ее вдохновляет пример Димаша, покорившего многочисленную китайскую публику. Когда он прославился, все говорили: он же казах, как и ты. На радостях я увлеклась проектом анимационного ролика о нем. Как только освободимся, планируем выпустить 3-4-минутный мультфильм. В студии работают 13 аниматоров. Зарплату, аренду офиса и дорогостоящую технику обеспечивают сами предприниматели. Сейчас они заняты графическим оформлением научно-фантастического фильма. У нас очень молодая команда, всех нас объединяет любовь к анимации. Сейчас мы занимаемся оформлением спецэффектов, высококачественных короткометражных анимационных фильмов. Также накладываем графику на сложные кадры, где невозможна видеообработка. Они ничем не отличаются от живой съемки. Выросшая в китайской среде Жаркын не забыла родной язык. Она считает, чтобы привить детям казахскую культуру, нужно использовать анимационные мультфильмы. Я училась на китайском, поэтому не в совершенстве владею казахским. Однако интересуюсь казахскими традициями, хочу научиться. Таких детей много, поэтому в планах есть создать мультфильм в воспитательных целях. Наши сказки ничем не уступают диснеевским. Для осуществления задуманного у предпринимательницы есть техника и возможности. Анимация вышедшего в прошлом году в Урумчи мультфильма «Абай» была сделана именно на этой студии. Жидра Джайзна, Нурбек Бекен, Жансуй, Хабар 24, Пекин. Қытайдағы ән байқауындағы 9-шы кезеңде Димаш Кудайберген Селин Дионның ән шырқап 2-ші орын алады. Ал Бейжіңде тұратын қандасымыз Жаркын Муратқызы Димаш Кудайберген туралы қысқа метражды анимациялық роликтер жасап жатыр. Оның «Жебе» атты анимациялық кино эпизодтарына графикалық өңдеу қосатын студиясы бар. Енді Димаш туралы түсірімдермен қатар қазақы дәстүрге бай жаңа мультфильмдер шығармақ. Жаркын Муратқызы анимациялық студиясын қытайлық серіктесімен бірге осыдан 3 жыл бұрын құрды. Содан бері жарнама роликтерін, мультфильм, 3D және көркем фильмдердің эпизодтарына күрделі графика жасаумен айналысады. Қытайда соңғы жылдары қарқынды дамып келе жатқан осы нарықтан сүбелі үлес алсам деген мұраты бар. Ол қалың Қытайды қайран қалдырған қазақ әншісі Димаштың шабыт бергенін айтады. Шыққанда бәрі ой, мынау қазақ екен, сен де қазақсың ғой дегенде өте қош болып соған кейін қуанышта бір кішкене енді қызып кәне сүйкімді қойып қою кәне. Енді артынан бара-бара әгер Құдайым берсе уақытымыз шықса, оны ән айтқан бейнесін картоннан мультфильм қылып кішкене бит былай 3-4 минуттық кішкене немене шығару деген бір ой бар. Жаркынның студиясында 13 аниматор жұмыс істейді. Олардың айлығы, кеңсені жалдау, қымбат техниканың қыруар қаржысы серіктесі Ше Гошун екеуінің мойнында. Қазір студия жаңадан түсіріліп жатқан қиял ғажайып фильмге графика қосумен қарбалас. Біздің команда өте жас. Басымызды осында біріктірген анимацияға деген махаббат. Қазір біз Қытай нарығында жоғары дәрежелі өте сапалы қысқа анимациялық қойылымдарға эффект берумен айналысып жатырмыз. Сонымен қатар видеоға түсіруге келмейтін кейбір күрделі кадрларға графика қосамыз. Оның шынайы көріністен еш айырмашылығы жоқ. Қалың Қытайдың ортасында өссе де Жаркын ана тілін ұмытпаған. Оның айтуынша қазіргі балаларға төл мәдениетін сіңіру үшін анимациялық мультфильмдерді пайдалану керек. Сондықтан мазмұны терең, тағылымы мол қазақы туынды жасамақ. Мен енді Қытай тілінен оқығам, тілден біраз шалалау, бірақ ана қазақтың көп дәстүр неменелеріне қызығам, үйренгімде келеді. Мен ұқсаған балалар көп содарға тәрбие үшін бір картон фильм жасау жоба жолында енді. Біздің әңгімеміз ана Шила Шыңхуа дейді, Дисней дейді, осындай әңгімелерден қалыспайды ғой. Ойындағысын жүзеге асыруға Жаркынның техникасы сай, мүмкіндігі мол. Өткен жылы үрімшілік әріптестері қолға алған Абай атты мультфильмнің алғашқы анимациялық жобасын да осы Бейжіңдегі студия жасаған. Нурбек Бекен, Жансуй, Хабар 24, Бейжіңнен.
Все больше туристов из Китая хотят приехать в Казахстан. Об этом заявил посол КНР на встрече с представителями СМИ. В соседнем государстве турагентства готовят местных жителей к поездке на Экспо в Астану. Также Джань Ханхуэй отметил, что на предстоящей международной выставке китайская делегация станет самой многочисленной. Они представят проекты в сфере солнечной и ветряной энергетики. Свой выставочный павильон представители Китая получили одним из первых и уже завершили работы по его оснащению. Посол подчеркнул, что интерес к Казахстану и его соотечественников возрос и благодаря казахстанскому певцу Димашу Кудайбергену. Явление Димаш, мы можем назвать, что явление Димаш обязательно повышает, значит, влияние Казахстана среди китайских телезрителей, поскольку, значит, Казахстан сейчас уже очень популярный. А теперь вот Димаш показывает казахстанский такой облик, такой показ, такой хороший пример, и будет, значит, привлекать больше и больше китайских туристов. И инвесторов, конечно. Это тоже полностью, это только плюс, только бонус. Димаш Кудайбергенов выступит с сольным концертом в Астане во время проведения выставки «Экспо-2017». Творческий вечер казахстанского певца запланирован на 27 июня на велотреке Сарыарка. Впрочем, билеты на концерт в продажу пока не поступили. Напомню, Димаш вышел в финал китайского конкурса «I Am Singer», заняв 3-е место в 10-м туре. Он исполнил песню «Умутулмас Кун» «Незабываемый день». Музыку на стихи написал сам Кудайбергенов. Феноменальный голос, музыкальность и артистическая харизма делают молодого исполнителя незаурядным. Димаш Кудайбергенов экспо көрмесі кезінде Астанада жеке концертін өткізеді. Ән салу мәнерімен талайды тамсатқан жас таланттың шығармашылық кеші маусымның 27-сінде Сарыарқа велотрегінде болады. Билеттер әлі сатыла қойған жоқ. Айта кетейік, Димаш Қытайдағы I'm a Singer байқауының 10-шы турында 3-ші орын алып финалға өтті. Ол бұл жолы «Ұмытылмас күн» әнін орындады. Әннің авторы әншінің өзі. Димаш Кудайберген стал самым популярным исполнителем Азии. Номинацию «Певец» завоевал в Китае на 24-й музыкальной премии China Top Music Awards. Ее получают самые талантливые исполнители, а в китайском музыкальном сообществе премию приравнивают к американской Грэмми. Димаш Кудайберген Азияның ең танымал әншісі атанды. Қытайда бүгін China Top Music Awards байқауының қорытындысы жарияланды. Шанхайда өткен шарада отандасымыз 100-ден жүйрік танылып, Қытайдың музыка әлеміндегі Грэммиін қанжығасына байлады. I Am Singer жобасы арқылы күллі жұртты тәнті еткен Димаш өзін қолдаушылардың бәріне алғысын білдірді. Мегапопулярный в Китае конкурс I Am Singer выйдет в эфир телеканала Хабар. Зрители увидят все выступления казахстанского исполнителя Димаша Кудайбергенова, которого уже нарекли феноменом в мире эстрады. Благодаря уникальному голосу он завоевал небывалую популярность Поднебесной. Димаш с успехом преодолел все этапы конкурса и вышел в финал. I Am Singer проводят в Китае с 2013 года, и конкурс показывает самые высокие рейтинги. Аналоги есть в Южной Корее, Малайзии и Сингапуре. Первый выпуск выйдет в эфир сегодня в 16:15. Транслировать мегапроект будут до середины мая. Көптен күткен мега жоба. Көрермендердің сұрауы бойынша Қытай елінде өтіп жатқан «Мен әншімін» ең үздік музыкалық байқауы енді Хабар арнасынан көрсетілетін болады. Күміс көмейімен күллі әлемді тәнті еткен 22 жасында феноменге айналған Димаш Кудайбергеновтың жеңіс жолындағы қиындықтары қандай болды? Қарсыластары кімдер және сарапшылар оған қандай пікірлер айтты? Осы және өзге қызықтарды осы сенбі 1 сәуір сағат 16:15-те Хабар арнасынан тамашалаңыздар. Айта кетейік, байқау 1 бөлімнен бастап әр аптаның 6-шы күнінде көрсетіледі. «Мен әншімін» жобасы 2013 жылдан бері ең жоғары рейтингтерге ие. Оған әлемнің әр түкпірінен талантты әншілер қатысып, бақтарын сынайды. Димаш Кудайбергенов доданың 10 кезеңінен өтіп финалға жолдама алды. Қазақ баласына бірге қолдаушы болайық. Көптеген байқаулар